Assalamu alaikum ağayın, kallarınız kalay. Ne ki koktemde kelip jetti, maşınlar koyup jatır. O koyup jatkanan geyin, ayrine jürü de öte kıyın, jol tar. Sonundan kim maşına gali oturgan jok, kelimizdir, yürütemiz. Muna korset jatkan aftan bel, bu degen sol yürütü barınılgan. Артында жазып тур зарулым курсант дейт. Осы кейбір адамдар ол немене дейт зарулым курсант деген сұрап жатады. Бұл деген учебный машина. Учебный машинаның ішінде қосымша педальдар бар, қараңыз. Мінекі. Көріп тұрсыз ба? Бұл деген торымызға қосымша тормоз. Одан басқа мына жерде айналары бар, көріп тұрсыз ба? Бұл қосымша айна инструктордың. Мына енді курсант қарлығын айна ар жақта тұрған. Одан басқа тағы да жанында айналары бар. Бұлна корпустарда кішкентай айна бар. Бұл деген жаңа естіңіз бар болар, соқыр аймақ деген. Слепая зона дейміз, сол соқыр аймақты көрсету үшін бұл айна, мына корпустар кішкентай. Және бұл арт жаққа жүрген кезде мына арт жақ дөңгелекті, мына арт жақ дөңгелекті көру үшін ол да керек. Өйткені мына арт жақпен кеп тоқтағанда соны бар жүрге солып қалмау үшін. Сіңге қараңыздар. Осы парковка жасағанда міндетті түрде артпен қойыңыздар. Көрдіңіз бе? Бұл жерде қанша машина артпен қойған. Бәрі де өте дұрыс. Арасына қоя салғандар бар ма мінекей? Мына анатайдың машинасы тұр ғой ана. Әкеп қоя салған. Енді ол машинаны негізі парковка жасай алмайтын адамдар алдымен қояды. Мен де күнделікті көріп жатамын ғой. Келіп кешеде бір қыз бала қойып жатыр, 2-3 рет алдыға, арт жаққа жүреді де, қоя алмай жатыр. Мен ондай кезде шытамай кетемін деп айтамын. Қарындасым ау келші, көрсетейін саған былай деп. Сондықтан парковка жасап үйреніңіздер. Бұл негізі ең оңай нәрсе, шын айтайыншы сіздерге, ең оңай нәрсе. Ең қиыны ол қаланың ішінде машиналардың арасында бір жолақтан бір жолаққа ауысу. Вот ең қиыны сол. Сондықтан кім үйренгісі келеді, келіңіздер автошколаға, или маған жазыңыздар. Қазақстанның басқа өңірінде тұрсаңыздар жаңағы YouTube, жа, WhatsApp деген желісі арқылы сұрасаңыздар, мен сіздерге бәрін айтып беріп отырамын. Сондықтан қош келдіңіздер біздің неге автомектепке деп айтайықшы. Мен отырған міне мінекей мен көріп тұрсыздар ма? Өзімді өзім көрмей жатырмын да. Вот осы біздің Арбита деген автомектебіміз. Тағы бір қуанышты бір жаңалықпен бөліскім келеді. Біз деген қазір Айгерім деген микро ақшам ауданында ол жерде де бір филиал ашып жатырмыз. Біздің негізгі мектебіміз ол Алматы қаласының Арбита ақшам ауданында, иә, Босанық ауданында. Анау болса Алатау ауданында орналасқан. Сондай-сондай мектептерді тағы да аша беруге біз уәде береміз. Енді оған ең қиын мәселе ол ашуда емес, ең қиын мәселе сол жаққа мұғалім табу. Вот ең қиыны сол. Мұғалім тауып жатсақ, егер сіздер көріп отырған адамдар арасында мұғалім бар болса, осы жол жүру ережесінен или кезінде жаңағы маманы автомобилист болып, бірақ көп нәрсені ұмытып қалдым деп жатсаңыздар, маған хабарласыңыздар, көп нәрсені материалдар беремін, дайындаласыздар, түсінесіздер. Негізгі менің қойып отқан мақсатым бұл біздің азаматтардың өте дұрыс жүріп үйренуі. Сондай кезде бәрімізге де жақсы болады, иә. Сондықтан келіңіздер, сіздерді күтеміз. Және де бір айта кететін нәрсе, мына каналды дамыту үшін оған жаңа подписаться деген түймешені басып, одан кейін жаңа қоңырауды басып қойсаңыздар, сіздерге көп ақпараттар осылай өзіңіз келіп тұрады. Рахмет, егер кімде-кім басып жатса, көп-көп сіздерге рахмет.